Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Балаларды қорғау күніне орай аймақ басшысы Ерлан Қошанов Таңшолпан балалар үйіне барып, тәрбиеленуші бүлдіршіндердің жағдайымен танысты. Балаларды қорғау күні орталық саябақта мерекелік іс-шаралар өтті. Бірінші маусым балаларды қорғау күні елімізде алғаш рет балалар музыкалық ансамбльдерінің шеруі өтті. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні. Мерекеге орай облыс әкімі Ерлан Қошанов Таңшолпан балалар үйіне барып, мұнда тәрбие алып жатқан бүлдіршіндердің жағдайымен танысып қайтты. Аймақ басшысы балалар үйіне 10 миллион теңгенің сертификатын табыс етті. Бұл қаражатқа мекеме әкімшілігі жазғы демалыс сауықтыру лагерін абаттандыруды жоспарлап отыр. Бүгінгі күн Таңшолпан балалар үйінің тәрбиеленушілері үшін ерекше басталды. Балалар мерекеге орай қонаққа облыс әкімі Ерлан Қошановтың келетінін білген. Сол себепті де мерекелік бағдарламаға дайындалып, аймақ басшысымен кездесуді асыға күткенге ұқсайды. Тоғыз жастағы Анастасия Саликованың балалар үйіне орналасқанына 2 жылға жуықтаған. Келесі оқу жылында 4-ші сыныпқа баратын мектеп оқушысы мұнда үлкен әпкесімен бірге келгендігін айтады. Жоғары лауазымды басшыларды қарсы алған Настя қонақтарға балалар үйін өзі таныстырды. Настроение отличное. Бұл менің ең сүйікті мерекелерімнің бірі. Себебі бұл күні көптеген қонақтар келіп құттықтау айтады. Мен өте қуаныштымын. Бүгінгі таңда аталмыш мекемеде 98 бала тәрбиеленіп жатыр. Таңшолпан балалар үйі отбасылық үлгідегі заманауи технологиямен жабдықталған орталық. Мұнда 13 баладан тұратын 8 отбасы бар. Сонымен қатар түрлі бағыттағы 23 үйірме бар. Ерлан Жақанұлы оқушылардың сабақ үлгерімін сұрап, оқу сыныптарының материалдық техникалық базасымен танысты. Біздің балалар үйінің басты мақсаты балаларды өз отбасыларына орналастыру, қайтару, үлкен өмірге дайындау. Енді бүгінгі жаздың айтулы мерекелерінің бірі, бірінші маусым балаларды қорғау күнімен барша бүлдіршіндерді шын жүректен құттықтаймын. Аспандары ашық, дендері сау болсын. Аймақ басшысының арнайы құттықтауына ие болған балаларға түрлі сыйлықтар табысталды. Оның ішінде спорттық жабдықтар да бар. Себебі балалар үйінің футбол командасы Алматыда өтетін республикалық додаға қатысады. Бұдан бөлек облыс әкімі 10 миллион теңгелік сертификат табыс етті. Бұл қаражатқа мекеме әкімшілігі жазғы демалыс сауықтыру лагерін абаттандыруды жоспарлап отыр. Балғындарды мерекемен құттықтаған Ерлан Қошанов балалар үйіне тек мерекеде ғана емес, басқа да уақытта жиі келіп тұруға уәде берді. Сіздердің қандай бір жақсы жағдайда тұрып жатқандарыңды көріп, мен ерекше өзім қуанып отырмын. Себебі балалар біздің болашағымыз. Біз сендердің ата-аналарымызды есептеңдер. Біз сендерді шын мәнінде, шын жүрегімізден жақсы көреміз әрқайсың. Сондықтан сіздердің болашақтарыңыз үшін, сіздердің ары қарай жақсы бақытты өмір сүруіңіз үшін біз барлық жағдайды жасауға елбасы бастап, біз осы ересектер барлығын жасаймыз. Ал алдағы болашақ ол сіздердің өздеріңіздің қолдарыңызда. Бүлдіршіндердің барлығы мәз-мейрам болып, мереке күнінде тамаша қуаныш сыйлаған қонақтарға алғыстарын білдірді. Балаларды қорғау күніне шын жүректен құттықтаймын. Осы үлкен мерекені ұйымдастырған аға әпкелерімізге үлкен алғысымды білдіремін. Балаларға, достарға осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Сегодня замечательный праздник, нам подарили подарки. Особенно мне понравилось спортивный инвентарь, это тренажеры, футбольные мячи. И я люблю играть в футбол. Кездесу бүлдіршіндер мерекеге арнай дайындалған концерттік бағдарламаға ұласты. Балалар үйінің тәрбиеленушілері ән шырқап, би билеп, жан-жақты талант екендіктерін көрсетті. Бағдарлама естелік суретке түсу рәсімімен аяқталды. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мереке аясында қалалық мәслихат депутаттары дарынды мектеп оқушысы Алдияр Божбановқа компьютер сыйға тартты. Естеріңізге сала кетер болсақ, Алдияр Экспо 2017 халықаралық көрмесіне облысымыздың атынан қатысатындардың қатарында. 14 жастағы өнер тапқыш халықаралық көрмеге тез арада ұялы телефонды қуаттауға арналған құрылғы жобасын ұсынған болатын.
Ну давай, вот это тебе подарок, чтобы ты писал программу, чтобы развивал нашу область, нашу страну. Міне осылайша қалалық мәслихат депутаттарын атынан Алдияр Божбановқа заманауи компьютер сыйға берілді. Жас өнертапқыш енді ғылыммен қатар есептегіш техника, компьютерлік дизайн бағытында да өз білімін жетілдірмек ниетте. Конечно, приятно же. Әрине қуаныштымын, мереке аясында осында үлкен сыйлық жасаған үшін барлығына алғысымды білдіремін. Халық қалаулылары дарынды әрі талантты балаларды мереке сайын құттықтап, қажетті сыйлықтарды тарту етуді әдетке айналдырған. Қалалық мәслихат депутаты Айбек Жұмабеков Алдиярдың жас ұрпаққа үлгі боларлықтай жетістікке жеткендігін айтады. Сол себепті де кішкентай ғалымның барлық бастамалары мен зерттеулерін жан-жақты қолдау көрсетуге дайын екендіктерін жеткізді. Инициативе Карагандинского государственного маслихата. Қалалық маслихат Нұр Отан партиясымен бірігіп, бүгін Алдиярға осындай сыйлық жасауға шешім қабылдадық. Мен осындай жас өнертапқыштарды қолдау керек деп ойлаймын. Сонымен қатар жеке кәсіпкерлерді осындай жастарымызға белсене қатысуға шақырамыз. Алдияр ғылыми зерттеумен қатар музыкалық жағынан да өнері бар екен. Мектеп оқушысының айтуынша дәл осы жылы мерекеге орай оған облыстық мәслихаттың депутаты Самат Оспанов саксофон сыйлаған көрінеді. Енді Алдияр музыкалық өнерінде жетік меңгеретін болады. Ал жас зерттеуші елордамызда өтетін халықаралық көрмеге шілде айында аттанатын болады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мереке күні қаламыздың түпкір-түпкірінде балаларға арналған түрлі шаралар көп болды. Әсіресе, ең басты ойын-сауық бағдарламалары өткен орталық саябақтың ішінде балалар үшін ешкімде аянып қалмады. Бұл күні жергілікті билікпен бірге жекелей кәсібиелері де қала жұртшылығына нағыз мерекелік көңіл күй сыйлады. Бүгін мыңдаған қарағандылық балаларды қорғау күнін атап өту үшін орталық саябаққа жиналды. Саябақ аумағында арнайы мереке үшін түрлі шаралар кезек-кезегімен өтіп жатыр. Тіпті осы балаларды қорғау күні қарсаңында мемлекеттік мекемелерден бөлек жекелей кәсіп иелерде шамалары келгенше бүлдіршіндерді қуантуға тырысты. Сегодняшнее мероприятие мы устроили. Бүгінгі мерекені біз арнайы қаламыздың балалары үшін ұйымдастырдық. Бәрі тегін, бүлдіршіндер үшін анимациялық қойылым мен сайқы мазақтар ала келдік. Балалар біздің болашағымыз, сондықтан оларға қандай қуаныш сыйласаң да лайықты деп ойлаймын. Саябақтың бір жағында сайқымазақтар мен түрлі мультфильм кейіпкерлері өз өнерлерін көрсетіп жатса, орталық сахнада шаһарымыздың өнерлі өрендері қала халқын ән мен биден шашу шашты. Ал айнала толған мерекелік шаралар мен көңілді бағдарламаларды, тегін балмұздақтар мен тәттілерді көріп, есі кеткен балалар мен ата-аналар жүзінен қуаныштан қару қиын емес. Балалармен бірге ойнасып, аман болғанға қуаныштымыз. Қашанда балаларымызға үкімет тарапынан, отбасымыздан жақсы жағдайлар ұйымдастырылған, жылдан жылға осындай мерекелер ұйымдастырыла берсе, балаларымыздың қуанғанынан, шаттанғанының куәсі болып жүрсек, ата-анасы одан асқан бақыт жоқ. Айта кетейік, балаларды қорғау күні жаздың алғашқы айында тойланады. Бұл ежелгі халықаралық мейрамдардың бірі саналады. Алғаш рет бұл мейрам туралы 1925 жылы дүниежүзілік Женева конференциясында айтылып, мереке күні де бекітілген еді. Бірақ белгілі себептермен бұл мерекені тек 1950 жылы ғана алғаш рет әлемнің 51 елінде тойланды. Біріккен ұлттар ұйымының қолдауына ие болған атаулы күн содан бері жыл сайын дәстүрлі түрде тойланатын болады. Ал қарағандылық ең кішкентай тұрғындары мереке Нұға бермесе де тәтті балмұздақ ойын сауық үшін бұл күнді асыға күтеді. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал орталық өңірлік қолбасшылығының қызметкерлері қаламыздағы Құлыншақ балалар үйіне барды. Бүлдіршіндерді мерекемен құттықтауға келген әскерилер жетімдер үйінің тәрбиеленушілеріне тәтті сыйлықтар сыйлап, шағын концерттік бағдарламада ұйымдастырды. Жыл сайынғы дәстүрмен орталық әскери қолбасшылығының ұлттық ұлан гвардиясының қызметкерлері Құлыншақ балалар үйіндегі бүлдіршіндерді мерекемен құттықтау үшін арнайы келіп, концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Әскерилердің айтуынша, ата-ана мейірімі жетіспейтін балаларға қуаныш сыйлап, жылулық білдіру әрбір азаматтың парызы. Бұл күні балаларға әкелген сыйлықтар қатарында тек тәтті дәмді мен ойыншықтар ғана емес, танымдық кітаптар мен әскери журналдар да болды. Президент нашей страны. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев үнемі балаларға жақын болуымыз керек екендігін айтып отырады. Соның ішінде әсіресе әлеуметтік осал топтағы бүлдіршіндерге қамқорлық ауадай қажет. Балалардың тыныштығын, отанымыздың тыныштығын қорғау әрине біздің міндетіміз.
Бүгінгі таңда құлыншақ балалар үйінде 121 тәрбиеленуші бар. Оның 35 мектеп жасына дейінгі бүлдіршіндер. Бұл күні барлық балалар әскерилердің қолынан сыйлықтар алып, қуанышқа бөленіп жатты. Өз кезегінде балалар да қонақтардың құрметіне ән айтып алғыс білдірді. Менің ойымша балаларға бұл үлкен сый. Әлі де алдағы уақытта осы кісілермен жұмыс жасап, балаларды патриоттық тұрғыда тәрбиелейміз деп есептейміз. Әрине, балалар күні бұл үлкен мереке балалар үшін. Балалар бұл күні көптеген қонақтарды күтіп, келген қонақтарға қуанышты болады. Сондықтан бізді келіп құттықтап, біздің балаларға көңіл бөлгеніне үлкен рахметімізді білдіреміз, алғысымызды айтамыз. Ұлттық ұлан сарбаздары құлыншақ балалар үйінің тәрбиеленушілеріне тек мерекелік шараларда ғана қонаққа келіп қоймай, қыс кезінде аула қарын тазалап, жаз мезгілінде гүл отырғызып, пайдалы істермен айналысып тұрады. Сонымен қатар ұлттық ұлан өңірлік қолбасшылығының өкілі құлыншақ балалар үйінің ересек тәрбиеленушілеріне өз қатарына қосылуды ұсынды. Аяжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Маусымның бірі, балаларды қорғау күні қарсаңында еліміз бойынша алғаш рет балалар музыкалық ансамбльдерінің шеруі өтті. Аталмыш іс-шараға қарағандылық оқушылар мен студенттер өз үлестерін қосты. Тәуелсіздік алаңына жиналған 2000-нан аса бала бірдеммен әуенге салып, орталық саябаққа дейін шеп құрды. Бүгін шахарымыздағы тәуелсіздік алаңына жиналған балалардың қарасы көп болды. Топ-топқа бөлінген музыкалық ансамбльдер аспаптарын күйлеп шеруге сақадай сай тұр. Бұл шерудің бір ерекшелігі сан түрлі білім ордаларынан келген 2000-нан асатын балалардың бәрі өнерпаз шетінен талантты жастар. Рады, что участвуем в этом мероприятии. Мы рады, что дети видят такие вещи. Бүгін қазақ еліндегі осы балалар мерекесі құтты болсын. Біз Қарағанды гуманитарлық колледжіне келдік. Баян оркестрімен біз өз шығармамызды орындайтын болдық. Мереке құтты болсын. Для нас большая честь участвовать в таком грандиозном событии, которое будет проходить первый раз в Караганде. Мы можем показать все наши достижения. Біз екінші өнер мектебінен келдік. Біз осы шараға қатысқымыз келді. Осы шара бірінші рет өткізіліп жатыр. Сонымен алғашқы пәрмен де берілді, шеру басталды. Қаз қатар тізілген қатысушылар аспаптарын ойнай жөнелді. Шеруді жергілікті әскерилендірген мектептер мен кадеттік сыныптардың ұрмалы аспапта ойнайтын топтары бастады. Олардың ізінше музыкалық білім ұшақтарының сырнайшылары мен домбырашылары әсем әуенге басты. Өз кезегінде марштық музыка ырғағына еліткен 5 топтар да мереке көркін қыздырды. Бұл уақытта жалғыз Қарағанды емес, барлық Қазақстанның балалары бір сәтте белгіленген тәртіп бойынша шеру жолын жүріп өтуі керек болатын. Балаларды қорғау күніне орай алғаш рет республика бойынша білім және ғылым министрлігінің бастамасымен балалар мен жасөспірімдердің шеру өткізілуде. Бұл шеруге Қарағанды облысының барлық қосымша білім беру ұйымдары, колледждері, жоғары оқу орындары қатысуда. Бүгін міне Қарағандыда облыстық аймақта 2200 оқушымыз қатысуда. Осы шеру үшін 6 ай бойы дайындықтан өткен балалар бірде бір нотадан шатаспай нағыз өнер биігін көрсете білді. Тәуелсіздік алаңынан басталған шеру орталық саябаққа дейін жалғасты. Әрі қарай мереке көркін аймағымыздағы талантты бүлдіршіндердің сарырқа дарына фестивалі қыздыра түсті. Айта кетейік, республика бойынша биылғы жылы бірінші рет өткізіліп тұрған талантты жастардың шеруі енді жыл сайын ұйымдастырылатын болады. Ал шаһарымыздағы шеру соңында салтанатты шараға белсене қатысқан өнерлі өрендердің барлығына білім басқармасы тарапынан балмұздақ пен тәттілер тегін таратылды. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, экс-премьер Серік Ахметов үкіметке 17 миллион теңге қайтаратын болды. Сот алғашқы үкімді өзгеріссіз қалдырды. Қарағанды көшелерінде удай бағаға жарық шамдарын орнатамын деп басы бәлеге қалған Серік Ахметовтен 17 миллион 300 теңге көлемінде шығын өндіріледі. Бірақ бұл соманы рақымшылықпен бостандыққа шыққан Бауыржан Әбдішев бастаған тағы үш шенеунік өтейді екен. Бүгін Қарағанды әкімінің арызы бойынша өткен отырыста сот алқасы алғашқы үкімді өзгеріссіз қалдырды.
Айта кетейік, Нұрлан Әубәкіров бұған дейін үкіметке келген шығын ретінде бұрынғы премьер-министрден 202 миллион теңге өндіруді талап еткен болатын. Решение районного суда номер 2 Косовикбийского района города Караганды от 18 марта 2017 года по данному гражданскому делу оставить без изменения апелляционные жалобы сторон без удовлетворения. Постановление вступает в законную силу со дня его оглашения, и стороны, участвующие в деле, могут обжаловать его в кассационном порядке в течение 6 месяцев. Быйыл Алаш Орда үкіметінің 100 жылдығы. Тәуелсіз еліміздің іргетасын Алаш автономиясы қалаған. Қазіргі еліміздің жүргізіп отырған мемлекеттік саясатының да негізгі жобасын 20-шы ғасырдың басында ұлт қайраткерлері жасаған. Осынау Алаш зиялыларының идеясын жастарға түсіндіру мақсатында қалалық әкімдікте форум өткізілді. Іс-шараны қалалық білім бөлімі ұйымдастырды. Қазіргі таңда алаштану сабақтары қаламыздағы Әлихан Бөкейханов атындағы 76-шы мектепте, Мағжан Жұмабаев атындағы 39-шы мектепте және 41-шы мектепте арнайы оқытылады. Сондай-ақ өзге мектептерде де алаш арыстары жайында дәрістер жүргізілуде. Марғұлан Дәрібаев 66-шы мектептің 10-шы сынып оқушысы. Марғұлан форумда алаш арыстарының жүргізген саясаты мен біздің қоғамның сабақтастығы жөнінде баяндама жасады. Айтуынша ұлт қайраткерлерінің ісін бүгінгі ұрпақ жалғастыруы тиіс. Алаш орданың яғни идеялары, олардың армандары қазіргі шақта да орындалып жатыр. Мәселен, олар білімді ұрпақ жөнінде армандады. Сол идеясы, мысалға, қазіргі кезде президенттің халықаралық стипендиясы болашақ бағдарламасында орындалып жатыр. Форумдағы алған тақырыбым бұл алаш қозғалысы және қазақ мемлекеттілігінің идеясы. Яғни бұл айтқым келетін мен сол кездегі алаш қайраткерлері мен қазіргі кездегі жастардың және жалпы өмірдің сабақтастығы. Тарихшылардың пікірінше мемлекеттің жүргізіп жатқан саясаты, білім, ғылым, экономика, өзге елдермен бәсекеге қабілеттілік сияқты тиісті шараларды алаш зиялылары 20-шы ғасырдың басында атқарған. Тарихымызды таразылап, ұлт қайраткерлерінің игістерін насихаттау мақсатында мектептерде жаппай алаштану сабақтары жүргізілуі тиіс. Қазіргі таңда оқу әдістемелік құралдар дайындалуда. Бүгінде білім мекемесі басшылығынан қолдау болса, университет ғалымдары бұл бағдарламаны жүргізуге дайынбыз деп отыр. Яғни осы мектептерімізді арғарай қалай жалғастырамыз? Элективный курстарды енгізу керек, алаштану курсы енгізу керек. Оған біз жоғарғы оқу орны көмек беруге дайынбыз. Яғни монографиямызды қазір біреуін мектепін департамент жаңа басшыларына берейін деп келдім. Екінші, біз алаш зиялыларының қанатты сөздерін дайындағанбыз. Ол да үлкен жаңа кітап болып шықты. Қазіргі жастар қалтасына телефонды қалай салып жүрсе, ол да қалтасына салып жүретін. Және буквально осы жақын арада алаш қозғалысының тарихы жөнінде үлкен оқу әдістемелік жаңағы оқулық шығады. Қазіргі таңда алаш арыстары жайындағы сабақтар қазақ тілді мектептерде оқытылып, ал орыс тілді мектептерде ол сабақтар жүргізілмейді. Сондықтан мемлекет саясатына орай барлық мектептерде бірдей алаштану дәрістері берілуі тиіс дейді тарихшылар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында қазақ тілін латын әліпбиіне біртіндеп көшіру қажеттігін атап өткен болатын. Осыған байланысты аймақты қазақ тілі және мәдениеті қоғамы болашақ колледжінің студенттеріне латын әріптерінің ерекшелігін түсіндірді. Осынау ағарту жұмыстары облыстық тілдерді дамыту басқармасының қолдауымен ұйымдастырылуда. Қазақ тілі және мәдениеті қоғамының өкілдері болашақ Қарағанды маңызды білім беретін колледжінің студенттеріне латын әліпбиіне көшу үрдісін түсіндірді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, елімізде бірнеше рет әліпби ауысып, одан кириллицаға өткендіктен тіліміздің үндестік заңы бұзылған. Сондай-ақ Қарағандыда мемлекеттік тіл ақсап тұр. Кейбір тілге жауапты шенеуніктердің өздері де қазақ тіліне мақұрым қалған. Ал латын әріптеріне көшуде осынау олқылықтар жойылады дейді ғалымдар. Қазір Қарағанды өзің бәрін білесіңдер. Қайда барсаң да орыс тілінде сөйлейді. Шындығында да олай болмау керек. Егер де мына латын әрпіне өтсек, онда бүкіл қоғам қазақ тілінде сөйлейтін болады. Мектепте де, орысша мектепте де. Бүгінде латын әліпбиінің қазақ тіліне лайықталған жүздеген үлгісі бар. Енді сала мамандары сол үлгілердің ішінде біреуін таңдап, кем-кетігін түзетіп, қабылданған әліпбиді мемлекет 2018 жылдан бастап біртіндеп қолданысқа енгізбек. Қазіргі таңда қоғам екіге жарылуда. Реформаны бірі қолдаса, бірі кері тартып жатыр. Алайда сала мамандарының пікірінше, технология дамыған кезде латын әріптеріне көшу оңай. Тек жүйелі бағдарлама жүргізілсе болғаны. Ұйым өкілдерінің пікірін студенттер де қолдады. Ғалымдар келіп, латын әліпби туралы бізге мәліметтер айтты. Яғни пайдасы жағын біздің студенттер мұқият тыңдады. Осы біз бітіретін түлек болғандықтан осы латын әліпбиі оқушыларға біз түсіндіріп, ары қарай біз дамытып ал кетеміз деп ойлаймын.
Дегенмен реформа жасалғанда қиындықтарды еңсеру үшін оған мемлекет пен халықта бірдей атсалысу қажет. Сондықтан латын әліпбиіне көшуде жоғарыдағы билік өкілдерінен бастап балабақша отбасылық тәрбиеге дейін қазақ тілінде жүргізіліп, жүйелі бағдарлама атқарылуы тиіс дейді тіл мамандары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық бейнелеу мұражайында репрессия жылдары қарлақта отырған суретшілердің жұмыстары көрмеге қойылды. Бұл суреттерде атақты қылғалам шеберлері жүрген жерінің табиғатын, жазасын өтеушілердің лагердегі тұрмысын бейнелеген. Аталмыш көрме саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне арналды. Карлактағы суретшілер репрессияның екінші кезеңінен бастап туындылар салған. Олар басында графикалық үлгідегі суреттер салса, кейінірек соғыстың соңғы тұсында майлы бояуды қолдана бастаған. Суретшілер Литва, Украин, Беларус әртүрлі ұлт өкілдерінен құралып, барлығының тағдыры бір қиын жағдайда тоғысады. Олардың арасында Усайтс, Брохман, Васильева сияқты белгілі қылғалам шеберлері бар. Көрмеге 60-тан астам картина қойылды. Біз осы барлық жерде келісе қоймайтын, Қарағанды лагерінің жазасын өтеген суретшілердің туындыларын осы жастарға, яғни тәрбие болсын деп, бұл күнді ұмытылмасын ретінде осы туындыны ашып қойып отырмыз. Көрмені ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл көрме жас ұрпаққа өнегелі тәрбие беру және туған елдің тарихын зерделеу мақсатында ұйымдастырылған. Валентина Кандакова, Қарағанды сән колледжінің студенті, суреттерге қарағанда зұлмат кезеңінің ауыр кезеңдері көз алдыңа келеді. Бұл суреттерге тебіренбей қарау мүмкін емес, дейді Валентина. Әсіресе соғыс туралы және лагерь жөніндегі суреттер адамның эмоциясына қатты әсер етеді. Мен сол кездегі қандай ауыр кезеңдер болған суреттерге қарап түсінгендеймін. Зұлмат кезеңде шамамен Қазақстанда 3 миллион адам қырылған. Енді ол жағдайлар қайталанбауы тиіс. Бұл суреттер адамды жамандықтан безіндіріп, жақсылыққа жетуге тәрбиелейді, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аян супермаркеттер желісі тағы бір сауда нүктесімен толықты. Ситимол сауда орталығында тұрғындар үшін жаңа бөлімшенің есігі айқара ашылды. Халықаралық балалар күнінде салтанатты түрде ашылған сауда орнының басшылары бүлдіршіндерге сыйлықтар таратып, тегін балмұздақ үлестірді. Ситимол сауда орталығындағы Аян дүкені бүгін сағат 11-де салтанатты ашылды. Келушілердің көптігі соншалық, тіпті бұл жерде ине шаншар жер болмады. Аз уақыттың ішінде көпшілік арасында танымал болған Аян супермаркеттер желісінің бұл осымен 17-ші бөлімшесі. Қарағандының өзінде 14 дүкені болса, Теміртауда біреу, Алматы қаласында бірден 2 сауда орны бар екен. Бірақ компания директоры бұмен тоқтамайтындарын айтады. Открытие супермаркета Аян. Бұл филиалды біз халықтың сұранымы бойынша аштық. Халықтан адамдар көп келетін Ситимолда Аян дүкені ашуды сұрап, хат жолдады. Бұл өте тиімді деп ойлаймын. Халықтың қуанышында шек жоқ, өйткені онсыз да судай тегін Аян сауда үйдің тауарлары ашылу салтанатына орай бүгін одан сайын арзандай түсті. Тиімді бағалармен кез келген тауарға ие болған сатып алушылар дүкеннің ыңғайлы жерде орналасқанына да дән риза. Мерекесі ғой, бірінші үйінде балалар күніне құтты ашылып жатыр Аян. Бағалар тиімді, өте тиімді бағалар. Енді тиімді именно акция кезінде, вторник, пятница келгенде ұнайды, конечно, то, что бағалары. Это для нас, ну, халық үшін жақсы. Безусловно, супермаркет здесь очень хорошее месторасположение, доступное для людей. Самое главное, все для людей. И акции хорошие, и супермаркет очень доступный, хороший. Очень спасибо, кто, как говорится, все это организовал, все это сделал. Халықаралық балалар күнінде ашылған Аян супермаркетінің өкілдері балаларға балмұздақтар таратып, тегін сыйлықтар табыс етті. Айта кету керек, Аян сауда үйлер желісі осы тектес акцияларды өткізуді дәстүрге айналдырған. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында хабарландыру. Сенбі күні Қарағанды қаласының орталық көшелері уақытша жабылатындығын ескертеміз. 3-ші маусым күні Арманға жол жартылай марафонының өткізілуіне байланысты сағат 8:00-ден 13:00-ге дейін Республика даңғылының Мұқанов көшесінен Момышұлы көшесіне дейінгі бөлігі жабылатын болады. Көлік қозғалысы Тәттімбет, Мұқанов көшелері және 7-ші магистраль бойынша жүргізіледі. Қала әкімшілігі уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. Арнамызға келіп түскен.
түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандайда маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.